Нарық өскен кезде инвесторлар өте сенімді болады. Ашкөздік танытады, тәуекел мен аңқаулыққа бой алдырады. Соның кесірінен акциялардың құны артық бағаланып жатады. Сосын инвесторлардың көңіл күйі пессимизмге түсіп, тәуекелге барудан бас тарту күмәншілік болып, ақырында бар ақшасынан айырылып қалудан қорқып, құнды қағаздарды сата бастайды. Кәсіби мамандар нарықта эмоцияның қай уақытта қызып тұрғанын анықтай алады. Сол себепті бүгін біз инвестициялар нарығындағы үрей мен ашкөздік туралы сөйлесеміз. Бұл жусан инвестициясы. Сіздермен бірге Расул Миразбек, ал кеттік. Нарықта үрей мен ашкөздік деген екі эмоция басшылық етеді. Оларды шамалайтын арнайы индекс бар. Ол Fear and Greed деп аталады. Оны америкалық CNN телеарнасы жасап шыққан. Сол индекстің көмегімен нарықтың қалай жылжитынын алдын ала болжап, акцияларды қай уақытта сату не сатып алу керегін анықтай аласыз. Индекс 0 мен 100-дің арасында ауытқып жүреді. Бұл жерде 0 экстремалды үрейге тең болса, 100 өз кезегінде экстремалды ашкөздік деп бағаланады. Біз күн сайын Telegram каналымызда индекс көрсеткіштерін жариялап тұрамыз. Telegram каналға сілтеме видеоның сипаттамасынан таба аласыз. Атына қарап, субъективті көрсеткіш деп ойлап қалуыңыз мүмкін. Ал шындап келгенде, ол олай емес. Оның негізгі индекстерді шамалауға бейімделген 7 параметр бар. Акция құнының күші, stock price trade. Жылдық максимумға жеткен акциялардың жылдық минимумға дейін құлаған акцияларға деген қатынасын көрсетеді. Егер нарық өссе, акциялардың басым бөлігі тіпті ешкімге керек болмай қалған заттар да жаңа белестерді бағындыра бастайды. Демек, аталған көрсеткіштер де өседі деген сөз. Put және call опциондар. Call опциондар сізге акцияларды алдын ала белгіленген бағамен сатып алуға, ал put сатуға мүмкіндік береді. Егер инвесторлардың басым бөлігі колдарды сатып алып жатса, демек олар акция құнының жоғарыда тез қымбаттауына үмітті екенін білдіреді. Call көп болып, put аз болған сайын, инвесторлардың ашкөздігі де сондай жоғары деген сөз. Нарық ені, stock price bread. Өсіп жатқан акциялардағы сауда көлемінің құлдырап жатқан акцияларға қатынасын көрсетеді. Егер көлем өсіп келе жатқанда үлкен болса, онда инвесторлар акцияларды сатып алуға асығып сатуға асықпайды. Бұл да ашкөздік. Нарық импульсы, market momentum. Бұл нарықтың соңғы 25 күн ішіндегі өзінің орташа көрсеткішінен қаншалықты жоғары екенін көрсетеді. Сәйкессіздік көп болған сайын, ашкөз инвесторларда сонша көп болады. Соның кесірінен құлдырау да қатты болады. Тәуекелсіз активтерге деген сұраныс, safe haven demand. Облигацияларға қарағанда акциялардың танымал екенін көрсетеді. Адамда ашкөздік билегенде инвесторлар акцияларды белсенді түрде сатып ала бастайды және борыштық құнды қағаздарды сатады. Өйткені тәуекел жасауға тәбетті болып келеді. Нарық құбылмалығы, market volatility, VIX. Құбылмалығы индексі негізінде нарықтың құбылуын көрсетеді. Егер VIX соңғы 50 күндегі өзінің орташа көрсеткішінен төмен болса, онда бұл ашкөздіктің жоғары деңгейін айқындайды. Бұл индексті жасаған CNN Money диапазондарға келесідей анықтама береді. 0-ден 25-ке дейін нарықта дүрбелең болып жатыр. Ал инвесторлар акцияларын сатуға кірісіп кеткен. Бұл ұзақ мерзімді көздеп жұмыс істейтіндер үшін құнды қағаздарды өте ыңғайлы бағамен сатып алуға мүмкіндік береді. 26-дан 40-қа дейін нарықта қорқыныш үрейі бар. Акция бағасы арзандауы мүмкін. 50. Нейтралды көңіл күйді білдіреді. 51-ден 75-ке дейін нарықта ашкөздік билік құрып тұр. Демек, инвесторлар акцияларды сатып алуға дайын. 76-дан 100-ге дейін нарықта оптимизмнің үлесі шамадан тыс көп. Ашкөздік тағы бар. Бұл акциялардың құны тым қымбат бағаланып тұр деген белгі болуы мүмкін. 2020 жылы наурыз айында нарық құлдыраудан бұрын индекс белгісі 80-нен 5-ке бірден түсіп кетті. 2022 жылдың 25 қаңтарындағы деректер бойынша бұл көрсеткіш 36-ны құраған. Яғни үрейдің ондай жоғары емес екеніне сай келеді. Комментте осы индексті қолданасыз ба, әлде басқа индикаторларға арқа сүйесіз бе? Сол туралы жазыңыз. Біздің каналға әлеуметтік желідегі парақшаларымызға жазылыңыз. Барлық сілтемені видеоның сипаттамасынан таба аласыз. Келесі кездескенше сау, сәлематты болыңыз.